Қарағандыдағы АК 159-да бір мекемесі елімізде бірінші болып тергеу ашықтығына көшті. Қазір изоляторда 7 бірдей арнайы кабинет ашылды. Яғни тергеу бөлмелердің қабырғалары шынылы болғандықтан іштегі барлық жағдай көрініп тұрады. Сондай-ақ мұнда бейнебақылау орнатылған. Тергеудің қалай өтіп жатқанын күдіктінің туыстары арнайы залға қойылған монитордан онлайн бақылай алады. Осылайша халықтың құқық қорғау органдарына сенімін арттырмақ. Мәселен, өткен жылы бұл мекемеде 5000-дай тергеу амалдары жүргізілген. Оның бәрі бір жабық кабинеттерде өткізілген. Бұндай кабинеттерде адамдардың құқықтарын толық қамтамасыз еттік, оларды қорғадық деп айта алмаймыз біз. Өйткені оның ішінде не болғанын жаңа тергеушімен тек қана жаңа тергеу астындағы жүрген тұлға ғана біледі. Соны осыны жаңа жағдайды өзгерту үшін айқын кабинеттерді аштық.